Әпке, тұрсаңшы, әпке, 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 тұршы. Ой, сен қуасың ба, Адикош? Қойшы, болды. Туй, мен ұйықтап жатқанда енді ғана сағат 1 ғой. Мә, қумаш әпке, түскі 1-ге шейін ұйықтайсыз ба енді? Тұрсаңызшы. Не болды, не болды, айтшы. Мен бір Тиктоктан челлендж көріп қалып едім. Енді соны қайталау керек па обязательно? Ту, өте қызық, шын айтайын, күніміздің бәрі қызықты болып өтеді. Айтшы енді, қандай? 24 сағат бассейнде. Мә, и так бассейнге түсіп жүрген жетпейді ма саған? Уф, қатырады екенсің сен де. Мә, бір бопты, енді қазір тұрамын, жуынамын, оған шейін мешать етпеші, пожалуйста. Қайта қайта қатыра береді екенсің сен де. Бассейн, 24. Енді оны қайдан шығарып алдың енді? Эх, Адикош ай, бопты, қазір енді күт. Ту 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 ту, әпкетай, әпкетай, әпкетай. Уф, не болды саған, Адикош? Шыдамды болсай кішкене, күте тұршы. Енді қазір қолымды жуып алайын. Мә, әпке, неғып жылдам қимылдамайсыз? Пожалуйста, болыңызшы. А, әпке, мен сізге бір секрет айтайын ба? Ой, сіз бүгін рекорд жаңарттыңыз ғой, білесіз бе? А, қандай рекордты айтып тұрсың сен? Әпке, өте күлкілі. Енді айтайын ба? Қазір тие тұршы, мен туалетке отырмайын, сосын айтасың, иә? Фигурасы оның 90, 60, 90. Ей, достар, сендер де қарайын деп тұрсыңдар ма, не, туалетке отқанда? Әпке, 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 әпке! Ей, жындысың ба? Бар ары, мен туалетте отырмын ғой. Ой, кешіріңіз. Достар, сендер де қарамайтын шығарсыңдар енді. Адикош, қайдасың, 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 қайдасың? Не болды бағана, қандай рекорд деп жатсың, түсінбедім. Әпке, сен әшейінде 3-те тұрады едің, бүгін 1-де тұрдың ғой. Ой, қайда дейсіз, құрсын, қатырасың. Қайдағы рекорд? Анашым, қайдасыз, анашым? Ой, не, мама, мама? Туй, анашым, не болды? Келіңдер, болды, завтракқа келіңдерші. Туй, бір сендерді оятудың өзі жүр. Бүгін ерте тұрыпсың ғой, ей, қызым. Ой, анашым, қойыңыздаршы, бүгін тиісіп қоймадыңыздар ғой. Болды, әкеңді тамаққа шақыршы, келмей қойды ғой бір телевизордан жабысып. Ой, әкешім, әкешім, айқайламай барсай, шақырсай. Уф, жарайды. Әкешім, не істеп жатырсыз? Мен сол Нойка Мойканы көріп жатқанмын ғой, өте қызық екен каналы. Мә, әкешім, сен Нойка Мойканы білесіз ба, не? Иә, мен күнде подписанмын ғой оған. Маған мынау телевизордан да подписаться етіп қойшы, телефоннан да подписан едім. А, әкешім, бәсе, бүкіліміз телефонымыздан. Сіз ба сол Нойка Мойка подписаться еткен? Иә, әрине. Онда кім подписаться етсін? Бүкіліміз подписанбыз ғой, кім подписаться етті басқа? Ей, онда, подписчиктер, сендер де подписаться етіп қойыңдар осы Нойка Мойка, қызық екен ғой. Ой, әкешім, не деп кеттіңіз? Болды, кеттік тамаққа. Адикош, келсейші, болсайшы, мені асықтырып алып өзің қайда кеттің? Ей, Адикош, бош, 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 болсайшы, тез тез завтракқа кел, тез тез, мамам дайындап қойды тамақ. Бол, қайдасың? Болсайшы, күтіп тұрмын ғой. Ой, әпке, не болды сонша? Келатырмын, келатырмын, келатырмын. Мама завтрак дайындап қойды ма? Қандай, менің любимый сосискаммен ба? Иә, болсайшы. О, онда мен точно кеттім, ура! О, мама, тамақ өте дәмді екен, вау! Уф, әкелерін шақырып келіңдерші, бар. Ту, бопты, қойшы, өзім шақырып келмесем, мынау келмей жатыр ғой әкелерін тамаққа. Ей, келсейші тез тез тамаққа, немене кино көре бересің? Ей, қоя тұршы, қазір Нойка Мойканы көріп алайын. Ой, қоймадың ғой. Уф, бол, тез тез кел. А, не дейсің, келмеймін дейсің ба? Уф, бопты, онда өшпей ақ қойшы тамақ. Мама, не болды, не дейді? Ой, әкелерің ғой, тамақ ішпеймін, ішпеймін деп сонша тамақ дайында, тамақ дайында деп ап. Уф, болмады ғой, қоймады ғой. Тез тез тамақтан ішіп тұрыңдар, мына жақта жинаңдар. Нойка Мойка, сен жина, сен үлкенсің ғой, жарайды ма? Сіңліңе жинатқызып қойма. хи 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 Мә, мен ғана жуа беремін ба? Ну ладно, сен мусор тастап кел, ал мен ыдыс жуып келейін. Ей, ол наоборот, мусор тастау сасық, біртүрлі емес пе? Мен ыдыс жуамын. Ей, қуа бермеші. Мә, енді ол тез тез мусор лақтырса, сасық мусорды, ал мен таза ыдыстарды тез тез жуып тастайын. Азақ екен, иә? Алданып қалатын болды ғой. Ура! Так, тез тез ыдыстарды жуып тастайын. Так, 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 так. Қатырады екен, е, сіңілім де. 24 сағат бассейнде деген не сен? Йо, қатырады. Уф, ой, алла. Әпке, әпке, мен болдым, тез, тез мусор тастап келдім. Ойбай, сен қандай тезсің, ей! Әпке, болсаңызшы, пожалуйста, тез, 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 тез бассейнге түсейікші, пожалуйста. Е, қазір өзің де жалығып кетесің, қазір көресің ғой. Бассейнде жүріп, 24 сағат бассейнде жүру деген өте қиын, білесің ба? Үйде қазір түскі 1 болды, оның өзінде үлгере алмайсың, 1-2 сағатқа әрең шыдайсың. Ту, әпке, пожалуйста, болыңызшы. Міне, міне, болып қалдым, міне, посуда жуып болып қалдым. Так, ну ладно, тез, тез мынаны шайып жіберейінші. Так, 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 о, болды, кеттік. Жүр, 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 болды, асығып болмадың ғой тек сен де. Ой, алла, так, болсайшы енді өзің, асықтырып алып мені. Ей, болсайшы деймін. Ой, әпке, міне, міне, келе жатырмын, қазір, қазір. Ой, сен не қоймадың ғой. Ал кім бірінші секіреді екен? Сен секіресің ба, мен секірейін ба? Давай, сен секіресің. Ой, сен секірші. Ой, тұрамыз ба енді осылай? Мә, біз тамақ та алмаппыз ғой. Ну ладно, енді қарнымыз ашпайтын шығар, шыдаймыз ғой. Мен кеттім онда секіруге. Давай, давай, секір, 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 давай, давай. О, болды, мен де тұрмайын құры, мен де секірейін. Юху! Қара, қара, мен күшті жүземін, юху! Е, не қылса келсе, Адикош, давай бірге жүзіп жарысасың ба? А так мен жүзушімін ғой. Давай, давай, кел, жарысасың ба? Ой, мен смело жеңіп кетемін, достар. Так, если мен жеңсем, подписка, лайк жазасыңдар, ал Адикош жеңсе, енді көресіңдер ғой. Ал кеттік, бір, екі, ой, ой, кешір, кешір, мен ерте жүзіп кеттім. Так, онда бір, екі, үш. Мә, жеңіп бара жатқан сияқтымын. Юху, юху! О, достар, мен бірінші келдім ғой. Ей, сен әлі ана жақта келесің ба? Ой, қойшы, ана жақта емес, міне, міне, келдім уже. Онда, достар, сендер подписка жасайсыңдар ма Нойка Мойкаға? Әрине жасайды десең, иә. Так, енді давай жүземіз десең, иә. Ну, енді сен күшті жүзесің ғой, жүзуге қатысқансың ғой. Иә, әрине, мен атақты жүзушімін ғой, атак десең, иә. А, достар, кстати, атақты жүзуші Нойка Мойка деген видео менің каналымда. Сол арқылы мен жүзуші атанғанмын. Қалай жүзуші атанғаным сол видеода айтылған. Так, ал кетті, юху, юху, юху! Так, о, о, күшті жүземін бе екен? Че там, че там? Е, қоймадың ғой тиісініп. А не қылса ше, давай. Ой, естімей қалдым. У, қызық болып жатыр, ё мое, қызық болып жатыр, жестко, жестко десең, иә. Так, ой, не дедің бағана? Дым естімей қалдым десең, иә. Ту, әпке, сен мені естімейсің вообще. Қара, мен қалай істей алатынымды. Юху, юху! Ой, сен соны ақ істей аласың ба? Мен күшті вообще істей аламын ғой. Юху, юху! Көрдің ба, қалай істегенімді? Дым түсінбедім ше, шын айтайын, Адикош. Давай, а давай мынандай ойнаймыз: кім көп уақыттай дем алмай тұрады екен судың астында? Естімей қалдым. Ту, әпке, сен прикол ұстап жатсың ба маған? Келші мында. Давай онда, бастаймыз ба? Ал, бір, екі, үш. Мә, Адикош деген уже судың астына кіріп кетті. Қараңдар, Адикош уже судың астына, ал мен судың бетінде қалқып тұрамын. Сосын мен судың астынан. О, о, әпке, сен, мә, ұзақ шыдайды екенсің ғой. А, не дейсің? Естілмейді, естілмейді. А, әпке, сен күшті. Болды, болды, сен жеңдің деймін. А, біліп едім, мен көп уақыттай тұра аламын судың астында. Достар, айтып қоймаңдар бұл құпияны. Лайк басып, бетке жазып кетіңдер. Так, мә, шаршап кеткен сияқтымын ше мен, че то қарным ашып кетті ме? Ей, қойшы, ойнай берейікші. Юху, юху! О, кайф ай, мә, мына су деген кайф болып жатыр, ей. Юху, мен русалка сияқты күшті жүзіп жүрмін ғой. Юху, юху! Ура, күшті жүзіп үйреніп алдым. Ойбай, әпке, не үшін күліп жатсың? Не болды? Ой, сен русалка сияқты күлкілі жүзесің ғой тегі. Ойбай, туй, әпке, сен не қатырасың? А, не ғой, мә, мен қатты, бері келші мында, дым естілмей. Туй, әне, мен алысқа кетіп қалғансың, бері келсейші. Ей, ей, мә, не ғой, не айтайын деп едің? Ал айт. Не ғой, мен қатты қарным ашып кетті. Ту, бекер бір ойланбаппыз да, иә, даладан алып келуіміз керек еді. Ой, үйден бутерброд па, бірдеңке алып шығуымыз керек еді. Мама ести ма десе, төбеде жүр. ғой, мама, вообще то. Ту, енді не істейміз, а? Ту, сен не қатырасың ше, асықтырып адамды? Асықтырмағанда тамақ бүкілін алып шығатын едік. Мына жер жаурап кетті. Мына челленджді аяқтай саламыз ғой. Ей, қой, құрсын, ондай айтпа, түсіндің ба? Лучше маманы шақырып, тырысып көрейік. Мама, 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 тез келші, мама. Е, әй, естімей жатыр ғой. Мама, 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 мен мына жақта үй жинап жатқан шығармын, мән бермейсіңдер, иә, соған. Уф, не болды, не болды? Мама, пожалуйста, қарнымыз ашып кетті. Е, оған 24 сағат деген не қиялданып жатсыңдар, а? Уф, мә, бір. Ой, мама, ақыры алып келіпсіз ғой. Мәңдер, тез алыңдар, тез, тез шығатын болыңдар. 24 сағат деген не ол? Анашы, мен шыға алмаймын, бассейннен шығуға болмайды. Жындысың ба сен кішкене? Қайдағы бассейннен шығуға болмайды сенікі? Бол, ал дедім мен саған. Анашы, мен былай лақтырып жіберіңізші. Ойбай, сен вообще есірейін депсің, е? Қайдағы 24 сағат деген кім құрасың? Ой, Адикош қой қиялданып жатқан, Тик Токтан көрген қайталап. Қазір Адикошқа апарып берейін. Адикош, мә, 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 жеп ал, тез, тез, бол, бол, бол. Ням, дәмді екен. Мә, қарным бір тойып, энергиям қайтадан пайда болған сияқты. Давай енді ары қарай точно жүзейік, жарайды ма? Мә, қызық болып жатыр, иә, бір жүрек жалғап алдық, ура десең. Е, қуып кеттің, е? Сен тамақ жесең, қуатын сияқтысың, иә, кішкене. Соны айтамын. Ал енді бағанағыдай күлкілі болып жүзбесем. Ура, юху! Сіңілім, не істеп тұрсың сен? Не, ей, не болды саған, не болды? Мә, әпкеме жөтеліп қалған сияқтымын, ауырып жатқан сияқтымын. Мә, 24 сағат бассейнде деп не қиялданасың сен онда? Жүр, бері кел, бері, шығамыз, болды. Қатырады екенсің сен де. Қайдағы 24 сағат бассейнде деп қиялданып жатырсың? Бері кел, бері, отыр. Анашы, мә, анаға айтсақ, өлтіреді енді, білесің ғой сен маманы. Уф, 24 сағат бассейндегі не қылып қиялданасың сен осы? Туй, анашым, анашым, сен не қылса, төсекте жата жүрші, қазір мен шақырып келейін маманы. Ерігу керек еді, 24 сағат емес, 2 күн қону керек едіңдер сол бассейнде. Молодцы, қондар, ауыр, мен сендерге рұқсат беремін. Той, анашым, қойшы, қойшы дейді ғой еще маған. Сұрыңды ағызба маған. Уф, хорошо, что температура болмапсың, жай ғана жөтеліпсің. А то бар ғой, температура болғанда ұратын едім сені бар ғой. Мә, қатырасың енді. Мә, ана челлендж кім бастап жүр десем, өзің бастап, өзің ауырып жатыр екенсің. Ал, достар, менің қателігімді ешкім қайталап жүрмеңдер. 24 сағатта мен даже ауырып та, қарнымды ашып, бүкіл үлгердім ғой. Короче, всем пока. Нойка мойкаға обязательно подписаться ет.